Ассаламу алейкум, ардақтаған эфирде бірінші қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандының іргесіндегі Шахтерский ықшам ауданының тұрғындары сапалы жолға зәру. Бұдан өзге жұрт бірнеше жыл бұрын көше жарығы мен кәріз жүйесінен де қағылған. Қарағандыдан Қазақстан мен Түркіменстан шекарасын қорғауға аттанған сарбаз туған жеріне табытпен жеткізілді. Қарулы күштер сапына сапсау кеткен азаматтың туыстары балаларына әлімжеттік көрсеткеніне сенімді. 7 жасар қарағандылық тұрғынға көмек қажет. Нұрдана Ахметова қатерлі ісіктің сүйрек түріне шалдыққан. Қарағандының іргесіндегі Шахтерский ықшам ауданының тұрғындары сапалы жолға зәру. Шенеуніктерден жалғыз жолды жөндеп беруді талай рет сұраған халық мәселемізге құлақ асар жан жоқ дейді. Бұдан өзге жұрт бірнеше жыл бұрын көше жарығы мен кәріз жүйесінен де қағылған. Ну вот у нас в поселке с момента, наверное, его начала строительства ни разу не ремонтировались и не ремонтируются дороги. Мы несколько раз обращались, года 4, регулярно в Акимат, чтобы нам хотя бы прогрейдировали дорогу, чтобы можно было хорошо ездить. Это еще сейчас у нас, ну скажем так, не грязь, не большие дожди. Бұл облыс орталығындағы мәселесі көп аудандардың бірі. Қаланың іргесінде тұрса да халық өркениеттен жұрдаймыз деп наразы. Жалғыз жолдың сыйқы былай тұрсын, көше жарғымен кәріз жүйесімен бірге мұндағы жұрт ауыз суданда тарғып отырмыз дейді. Тұрғындар Қарағандының 100 ауласын абаттандыруды қолға алған шенеуніктердің бұл шағын ауданды назардан тыс қалдырғанына қапалы. Канализация, водопровод, су деген нәрселер шешу керек. Освещение, жарық сұрақтарын шешу керек. Сонан кейін ғана жер беру керек. И мына жолды жөндеу керек. Мына жолға ешқандай, мысалы, мына жерде тендер ұтып алған, мына жерде асфальтты жөндейді, қысты күні қарды түкіреді, а біздің жақта ешкім бармайды. Жергілікті тұрғындар ойдым жолдардың кесірінен қоқыс шығарылмай, жедел қызметтердің де жете алмайтынын айтады. Балалар далаға шығуға қорқады, өйткені жарық жоқ. Екіншіден автобус мәселесі алаңдатады. Біздің балалар кешкі 7-ге дейін оқиды. Ал автобус жолаушыларды тасымалдауды ерте аяқтайды. Сол үшін балаларымызды өзіміз алып кетуге мәжбүр боламыз. Ал тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміндегілер автобусты мемлекеттік бағдарламамен салынған үйлерге дейін қатынауын қамтамасыз етуге болатынын айтады. Дегенмен әуелі тас жолды толықтай жөндеу керек дейді. Бұл учаскіде құм себіледі. Барлық шараларды қолға алып жатырмыз. Қыркүйек айында бастаймыз. Жарық мәселесі де шешілетін болады. Шенеуніктер жолдардың биылғы жылы салынатынына серт берді. Қазір тиісті құжаттарда дайындалып жатқан көрінеді. Дегенмен көп жылдан бері әкімдіктегілердің құрғақ уәдесіне тойған жұрт шенеуніктердің бұл сөзіне де сенгісі жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдан Қазақстан мен Түркіменстан шекарасын қорғауға аттанған сарбаз туған жерге табытта оралды. 2018 әскери бөлімінің қызметкерлері 21 жастағы азаматтың жүрек талмасынан көз жұмғанын айтады. Бірақ қарулы күштер сапына сапсау кеткен азаматтың туыстары балаларына әлімжеттік көрсеткеніне сенімді. Өйткені Бақытбек Мырзамбековтың жансыз денесінен көгерген соққының іздерін байқаған. Отанына адал қызмет ету. Бұл 21 жастағы Бақытбек Мырзамбековтың көп армандарының бірі еді. Әскерге аттану үшін азамат дипломды да қорғаған екен. Бірақ қарулы күштер сапына кеткен сарбаздың арманы өмірмен бірге қыршын қиылды. Қазақстан мен Түркіменстанның үстірт шекарасына 4-ші шілдеде келген жігіт араға 2 апта салып көз жұмған. Ауырып жатқан солдатқа ешқандай медициналық қызмет көрсетілмеген. Соны жаңағы әскери қызметкерлердің осындай салғырттық қызметіне салғырт қарау мәселесінен мен әнімнен айырылдым деп ойлаймын. Қара жамылған отбасы марқұмның дәрігерге шілденің 9-нан бастап жүгінгенін айтады. Бірақ азаматқа көмек көрсеткен жан табылмаған сөздерінше. Алғашқы сараптама қорытындысы сарбаздың жүректің ишемиялық ауруынан көз жұмғанын анықтаған. Бірақ жақындары Бақытбек Мырзамбековтың адам қолынан қаза болғанын айтады. Өйткені жансыз денесінің бірнеше жерінде жарақат іздері болған деп отыр. Если 15-13-де олар госпиталға түссе, ол жерде оны военный полиция сұрайды ғой, бүкіл денесіне мына жарақаттар қайдан келген деп.
соны укрывательство. Борышын небәрі үш ай өтеген Бақытбек Мырзамбековтың өліміне қатысты сұрақ көп, бірақ жауап берер 20-18 әскери бөліміндегілерді жұмыс орнынан таппадық. Қазір бұл іспен Ақтау қаласының әскери тергеу басқармасы айналысып жатыр. Ал қайғыдан қабырғасы қайысқан қаралы отбасы кінәлінің тиісті жазалғанын қалайды. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз конференциясында Қазақстан Республикасы бас прокурорының орынбасары Марат Ахметжанов қылмыстық және қылмыстық процестік заңнаманы ізгілендіруге бағытталған заңның негізгі қағидалары туралы түсіндірді. Айта кету керек, аталмыш заң ағымдағы жылдың 31-ші шілдесінде күшіне енеді. Оны мемлекет басшысының 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты қаңтардағы жолдауында көрсетілген тапсырмасын орындау аясында бас прокуратура әзірлеген болатын. Баспасөз отырысында елімізде жасалып жатқан сот құқықтық реформалар мемлекеттің қылмыстық құқықтық саясатын жазалаушыдан құқық қорғаушы қызметке қарай ауыстыруға бағытталғандығы айтылды. Жалпы түзетулер қылмыстық кодекстің 262 бабына, қылмыстық процестік кодекстің 45 және қылмыстық атқару кодексінің 9 бабына енгізілді. Сонымен қатар ауырлығы орташа және онша ауыр емес, кісі өліміне соқтырмаған 247 қылмыс бойынша баламалы жаза түрінде алғаш рет қоғамдық жұмыс енгізілді. Бұл өз кезегінде сотталғандардың еңбегін қоғам игілігіне пайдалануға мүмкіндік береді. Айыппұлдың ең төменгі көлемі 500-ден 200 айлық есептік көрсеткіш көлеміне дейін кеміп, оны төлеудің минималды мерзімі 6 айдан 3 жылға дейін ұлғайды. Бұл мұндаған азаматтарға айыппұл көлемін және өтеу мерзімін ұзарту бойынша сотқа жүгінуге құқық береді. Біз соттар енді жаза ретінде қоғамдық жұмыстарды көптеп тағайындайды деп үміттенеміз. Енді сотталушылар қоғамға пайдасын тигізетін болады. Жыл сайын қоғамдық жұмыстарға 1000-нан аса адам жұмылдырылады деп болжап отырмыз. Құрамы ауыр 12 қылмыс бойынша баламалы жаза ретінде соттар бас бостандығын шектеуді тағайындауы мүмкін. Қысқа айыппұлдардың қолдану аясы кеңейтілді. Енді алаяқтық және сеніп тапсырылған мүлікті талан-таражға салу бойынша айыппұл мөлшері келтірілген залал құнының 10-нан 20-ға дейін еселенді. Қоғамға қауіпті емес сотталғандардың санатына және алғаш рет 2 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылғандарға бас бостандығын шектеу түріндегі жазаны өтеу шарттары жеңілдетілді. Ізгілендіру 5000-ға тарта адамға ықпал етеді деп болжануда, бірақ бұл дегеніміз олардың барлығы бір мезетте босатылады деген сөз емес. Бұл үрдіс кезең-кезеңімен жүргізіледі. Бұл бір реттік шара емес. 5000-ға жуық адам ол алғашқы кезеңі. Оның елімізге тигізетін пайдасы үлкен болмақ. Себебі жоғарыда атап өткендей тұлғаларға қоғамнан аластатылу керек. Қылмыскерлер кері әсер етпейтін болады. Баспасөз конференциясында ауыр қылмыстар, кісі өлтіру, зорлау, азаптау, экстремизм мен терроризм және қылмыстың ұйымдастырылған түрлерін жасағандарға ізгілендіру қолданылмайтындығы айтылды. Бұдан бөлек мерзімінен бұрын босаған тұлғаларға жауаптылық жоғарылайды. Рецидивті құқық бұзушылықтар мен масаң күйде құқық бұзғандарға қосымша түрлер мен әдістер енгізіледі. Ал келер жылдан бастап мектепке дейінгі даярлық топтарында пилоттық жоба түрінде латын әліпбиі бойынша оқыту қолға алынады. 2020 жылы бірінші сыныптан бастап білім бағдарламасы жаңа әліпби бойынша атқарылмақ. Осыған орай Шайсултан Шаяхметов атындағы тіл қазына ұлттық ғылыми практикалық орталығы қазақ тілінің латын графикасына негізделген жаңа емле ережелері қанатқақты жобасының бастапқы сынамасын өткізді. Шаһарымызға жақын өңірлерден келген 300-ге жоқ тіл мамандары сауалнамаға жауап беріп, лингвист ғалымдарға жаңа әліпбидің орфографиялық мәселелерін анықтауға көмектесті. Жаңа әліпби жалпының көңілінен шығуы тиіс. Оқуға және жазуға ыңғайлы болуы да басты назарда. Сол себептен де мамандар әлеуметтің әр тобымен санасуға бар. Арқа жеріне арнайы келген Шайсултан Шаяхметов атындағы тіл қазына ұлттық ғылыми практикалық орталығының ұйымдастырушылары дайындаған сауалнамаға 300 тіл мамандары жауап берді. Сынақ қорытындысынан алынған мәліметтер жаңа емле ережесінің жобасын жасаған кезде ескеріледі. Сонымен қатар қиындық туғызған, көп қатеге жол берілген тапсырма ларда сараланатын болады. Тіл деген енді өздеріңіз білесіздер, лингвистикалық қана құбылыс емес, бұл әлеуметтік құбылыс. Сондықтан да біз әлеуметтің сол тұрғындардың тілді пайдаланатын адамдардың да пікірін ұсыныстарын беруіміз керек. Көптеген бүгінгі апробацияға салынып отырған мәселелер, ол біріккен сөздердің жазылуы мәселесі, шеттілінген сөздердің жазылуы мәселесі,
Сосын бізде қалыптасқан мына логикалық ақпаратты, мына символ, тілдік символ логикалық қабылдау бар. Нөлдік сыныптар жаңа латын әліпбиімен сабаққа барады. Яғни нөлдік сыныптарға да оқу құралдары пилоттық деңгейде оқу құралдары дайындалады. Сол оқу құралдары 2020 жылы нақты бірінші сыныптардың бәрі Қазақстан бойынша қазақ мектептеріндегі сыныптар бірінші сыныптар қазақ жаңа әліпбиімен баратын болады. Сол соған дайындық жұмыстары. Тапсырмалар жинағы 6 парақтан тұрады. Басында сауалнамалық мәліметтерді толтыру қажет. Жинақтың бірінші тапсырмасы маманға оның пікірі бойынша қазақ сөздерін латын қарпіндегі ыңғайлы және дұрыс нұсқасын таңдауды, сондай ұсынылған дұрыс және икемді деген сөздерді екі нұсқада жазуды ұсынады. Бұдан бөлек өздеріне ұнаған нұсқадағы сөздерді латын қарпінде де, кириллица түрінде де жаза алады. Жинақтың соңғы парағы ескертулер мен ұсыныстар жазу үшін қалдырылған. Сауалнамадан өткен номер 54-ші мектептің қазақ тілі және әдебиет пәнінің мұғалімі Зульфия Зарықбайқызы ыңғайсыз болған бірнеше әріпті атап өтті және бұл белгілерді жазудың басқа нұсқаларын да ұсынды. Тапсырмалар енді біз үшін тиімдісі де бар, тиімсізі де бар. Жаңа бір сөздерді алып қарасам, осының ішінде мүбәрәк деген сөзді өзім қатты көңіліме алдым да, мүбәрәк депті де, ол бір жолата неге мүбәрәк болмасқа деген ой туындап отыр. Сөздердегі қатар тұрған екі дауыстының біреуі түсіп қалып жазылса, латын әліпбиінде бір тиімдірек оқушыларға үйретуге де бізге де бір жақсы дүние болатын сияқты болып тұр. Бізге бір сабақ та керек сияқты, өзіміз ұстаз болсақ та өзімізге де латын тілін үйрену қиынға соғып тұр. Шынында айтсам бір қорқыныш та бар сияқты, бірақ енді біз алға қарай ұмтылуымыз керек қой. Ахмет Байтұрсыновтың салып кеткен сара жолымен жүруіміз керек. Бәрібір де осыған келетінімізді біз өзімізде түсінеміз, оқушыға да түсіндіріп, әлеуметпен жұмыс жасауға. Тіл қазына ұлттық ғылыми практикалық орталығы қазақ тілінің жаңа емле ережесі пилоттық жобасының алғашқы кезеңін өткізуде. Емле ережесін сынақтан өткізу еліміздің барлық аймақтарында ұйымдастырылып, барлық әлеуметтік топтарда қамтитын болады. Бұл пилоттық жоба жаңа емле ережені жасау барысында тұрғындардың қоғамдық пікірін білуге, тиімді шешімдерді анықтауға және белгілеуге бағытталған. Сондай-ақ келер жылы пилоттық жобада 0-ші сыныптан латын әліпбиін оқыту басталады. 2020 жылы 1-ші сынып там бастап мектеп бағдарламасына енгізіледі деген жоспарда бар. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жеске халықаралық музыка фестивалін аяқталғанына жартай уақыт өтсе де, көпшіліктің алған жағымда сері әлі ұмытыла қойған жоқ. Ұлтиясы Ұлытау өңірінде өткен бұл байқау жайлы бүгінде шет мемлекеттердің көптеген басылымдары жариялады. Барлық мақала авторлары фестиваль жоғары деңгейде ұйымдастырылғандығын жарыса жазып жатыр. Таулармен қоршалған далалық көрініске Қазақстанның мәдениетінің негізін қалаған тарихи орындарға куә болдық. Сондай-ақ Ұлытау жерлерінде неолит дәуірінде адамдардың болғандығын дәлелдейтін археологиялық іздер бар деп жазған екен мексикалық тілші. Жалпы Жезкиік фестивалінің ұйымдастыру жағы да мексикалық азаматтардың көңілдерінен шыққан екен. Оларға әсіресе фестивальға арнайы салынған этно ауыл мен кәсіби жабдықталған сахна ерекше ұнаған көрінеді. Сондай австриялық кәсіби беделді New Merker журналында Ұлытаудағы фестиваль жайлы мақала жариялаған болатын. Әсіресе басылымның авторын фестивальдің классикалық опера кеші таң қалдырған екен. Себебі бұл концертте 17 мемлекеттің опера әншілері өнер көрсеткен еді. Естеріңізге сала кетейік, Жезге халықаралық музыка фестивалі 13-14 шілде аралығында Ұлытау ауданындағы Болатсай жерінде өткен болатын. Этникалық әуен фестиваліне Жапония, Шотландия, АқШ, Перу, Ресей сынды 11 мемлекеттен келген өнерпаз қатысып, шараның шырайын кіргізді. Атап өту керек, рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында қолға алынған бұл шараны тамашалауға 6000-нан аса көрермен жиналды. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді.
Мене ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Жеті жасар қарағандылық тұрғынға көмек қажет. Нұрдана Ахметова қатерлі ісіктің сирек түріне шалдыққан. Қыз бала екі отаны бастан кешірсе де, қазақстандық мамандардың жасаған емі еш нәтижесіз көрінеді. Ендігі отбасының жалғыз үміті оңтүстік Кореяда жасалатын құны қымбат ота болып отыр. Мен өскенде суретші болғым келеді. Мен жүгіргім, бейбелігім келеді. Нұрдананың өз айтып отырғанындай болашақта суретші болғысы келеді. Сондай-ақ ол математика пәнінде сүйіп оқиды. Дертіне қарамастан әртүрлі би үйірмелеріне де қатысқан. Барлық балалар секілді далада доп ойнап, жүгіріп секіргісі келетінде айтады. Тек бұл арманын әзірге жүзеге асыру мүмкін емес. Нұрдана 2 жасында болғанда аяғы қатты ауырған. Отандық дәрігерлер нақты диагноз қоя алмапты. Кішкентай қарағандылық тұрғынға массаж, медициналық дене шынықтыру және физиотерапия жазып берген. Алайда да бұл ем аз уақытқа ғана нәтиже берген көрінеді. Нұрдананың ата-анасы қыздарының өмір бойы мүгедек болып қалу мүмкін екеніне алаңдайды. Аяққа тұрып кету үшін барлық мүмкіндікті жасауға дайын. 2 жасынан бастап бүкіл аурудың енді басы 2 жасынан басталды. Ең бірінші біздің операциямыз енді 14-ші жылы болды. Екінші операциямыз 16-шы жылы. Енді Қазақстанда 2 ота жасалды. Біздің енді 5 жыл бойы біздің Қазақстанның дәрігерлері диагноз қоя алмады. Обследованияда өттік, больницаларында жатып шықтық. Бүкіл енді врачтар бәрі жақсы деп, екінші операциядан кейін сол аяғымыз кішкене бүгіліп қалды. Жүрген кезде кішкене ақсандап жүрді. Анасын айтуынша, Астана қаласына Нұрданаға 2 ота жасаған, бірақ жағдайы одан бетер нашарлаған көрінеді. Дегенменде қыздың ата-анасы оңтүстік Кореяда аталмыш дерттем дейтін клиника тапқан. Ондағы дәрігерлер қыздың қатерлі ісікке шалдыққанын анықтап, 2 рет ота жасады. Бір айдан кейін тағы бір ота жасалуы тиіс. Оның құны 10 миллион теңгеден асып жығылады. Сондықтан Нұрдананың ата-анасы қазақстандықтардан көмек сұрауға мәжбүр. Корея елінде енді 2 ота жасалды. Нәтижесі қазір жақсы, көріп отырмыз. Аяғы бұрын ауыратын, ұстатпайтын. Биопсия алды. Содан кейін олар бізге синовиальная саркома деген диагноз қойып отыр. Енді ол біздің оны отамен ғана емдейміз деп отыр. Сол үшін біз енді қазір Корея еліне сеніп отырмыз. Сол Корея еліне барып, қайттан бару керек. Енді оған бізге ақша керек. Осы Қазақстан халқынан көмек сұрап отырмын. Нұрдана үйдің үлкен қызы, отбасының жалғыз асыраушысы әкесі. Айналатын мүгедектік жәрдемақы енемен емдеу және массаж жасауға ғана жеткілікті. Ендігі отбасының бар үміті қайырымды жандарда. Атана қыздарының аяққа тұрып, армандаған гимнастикасымен шұғылданғанын қалайды. Кішкентай Нұрданаға көмектесем деген жанашырлар болса, экранда көрсетілген телефон нөміріне хабарласуға болады. Немесе ақшаны бірден банк есеп шотының реквизиттері бойынша аудара аласыздар. Жырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ақтөбелік мектеп оқушылары Сарыарқаның сакралды орындарымен танысу мақсатында аймағымызға ат басын тіреді. 64 оқушы бірнеше күн бойы облысымыздағы көне тарихи ескерткіштерді аралап, әсем табиғатты тамашалайтын болады. Аталмыш шара мемлекет басшысының рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Қарағандылықтар батыс қазақстандық қонақтарды құрмет қошеметпен қарсы алды. 64 мектеп оқушы алдағы 2 күн бойы Сарыарқаның қасиетті орындарын аралайтын болады.
Айта кету керек, ағымдағы жылы Ақтөбе облысының әкімі Бердібек Сапарбаев балалардың жазғы демалысын тиімді ұйымдастыру мақсатында бақытты балатты жобаны іске қосқан болатын. Осы жобаның басты бағыттарының бірі Қазақстанның барлық облыстарына саяхат жасау болып табылады. Бердібек Машбекұлы Сапарбаевтың ұйымдастыруымен оқушыларды Қарағанды қаласына экскурсияға келіп тұрмыз, яғни саяхаттауға. Жақсы көңіл күйде қарсы алды, барлықтарыңызға да рахмет, күшті қарсы алып жатыр, балалар өте риза. Кеншілер астанасына аяқ басқан оқушылар да ыстық ықыласқа дән риза. Балалардың көбі Қарағанды облысына алғаш рет келіп отыр. Солардың бірі Еленора Елубай. Жас саяхатшы сыйлық беріп, қонақжайлық танытып жатқан қарағандылықтарға алғысы шексіз екендігін айтады. Бізді Қарағанды өте жақсы кездестірді. Қарағандының ең әдемі, ең күшті жерлерінде болғым келеді. Жас саяхатшылардың экскурсиясы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың еңбек жолымен тығыз байланысты Теміртау шаһарынан басталады. Сондай-ақ оқушылар мемлекет басшысы білім алған Қарағанды мемлекеттік индустриялық университетіне де аялдайды. Ал келесі күні ақтөбелік қонақтар Қарқаралы ауданына жол тартпақ. Киелі мекеннің әсем табиғатын тамашалап, тарихи мәдени орындарды аралайтын болады. Атап өту керек, тамыз айының басында қарағандылық 40 оқушы Ақтөбе облысына дәл осылай саяхаттап барады. Өз кезегінде оларды да Батыс Қазақстанның сакральды жерлеріне жасалатын экскурсия күтіп тұр. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған апта соңы қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.